Ислам мемлекеті ланкестік ұйымының башысы Абу Бакр аль-Бағдади тірі болып шықты. Әлемдік ақпарат құралдары осыдан тура бір апта бұрын ол әуеден жасалған шабуылдардан қаза тапты деп хабарлаған болады. Содырлар жетекшісінің аман-сау екендігіне оның ғаламтор арқылы жария етілген 17 минуттық жазбасы дәлел. Себебі Абу Бакр аль-Бағдади оны шабуылдан кейін жасаған деп пайымдауда BBC сарапшылары. Өйткені онда әскери операцияларға байланысты соңғы мәліметтер бар. Ал америкалық бұқаралық ақпарат құралдарының мәлімдеуінше бүкіл әлемді дүрліктірген әсіре діншілдер тағы бір атшулы ланкестік ұйым Әл-Каида мен одақ құрғанға ұқсайды. Сөйтіп олар Сириядағы әскери күштермен бірге күреспек.